Жаңа Қазақстанды құру үстінде педагогтардың рөлі айрықша. Сондықтан мемлекетімізде ұстаздарымыздың абырой беделін арттыру үшін көптеген жаңашылдықтар енгізілді. Бұл бағыттағы жұмыстар әрі қарай да жалғасын табады. Сондай ұстаздардың құзыреті аясы айқындалмақ. Президент жолдауында айтылған тағы бір мәселе жатақхана жайы. Бұл төңіректегі қиындықты құрылыс компаниялар мен мемлекеттік жекеменшік серіктестік орнату арқылы оңтайлы шешім білім ордалары да бар. Солардың бірі оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті биыл білім орнына 3000 студент қабылданды. Кешенді жұмыстардың нәтижесінде шәкірттердің барлығы жатақханамен қамтылып отыр. Педагогикалық маманды даярлау өте үлкен жауапкершілік. Ол жауапкершілік біз сезінеміз. Аккредитацияның стандарттары туралы, мынау біздің білім беру бағдарламалары туралы айтылды. Өйткені қазір жақсы педагог, ол болашақта жақсы шәкірттер шығарады. Сондықтан біздің де мақсатымыз осы.